Қазақтың бас ақыны Абай Құнанбайұлының 175 жылдық мерейтойына арналған поэзия эстафетасын зор қуанышпен қабыл ала отырып, мына өлең жолдарын жолдаймын. Әсемпаз болма әрнеге, өнерпаз болсаң арқалаң, сен де бір кірпіш дүниеге, кетігін тап та бар қалаң. Қайратпен ақыл жол табар, қашқанға да қуғанға, әділет шапқан кімде бар, сол жарасар туғанға. Бастапқы екеуі соңғысыз, біте қалса қазаққа, алдың жалын, артың мұз, барар едің қай жаққа? Пайданы көрсең бас ұрып, мақтанды іздеп қайғы алма, мініңді ұрлап жасырып, майданға түспей бәйге алма. Өзіңді бармен көзге ұрып, атылам деме өзгеден, күндестігін қоздырып, азапқа қалма езбеден. Ақырын жүріп анық бас, еңбегің кетпес далаға, ұстаздық қылған жалықпас, үйретуден балаға. Поэзия эстафетасын өз әріптестеріме жолдаймын.